Елімізде өндіріс орындарында жазатайым жағдайлары жиілеп кетті. Шығыс Қазақстан, Қарағанды және Ақтөбе облыстарында жұмысшылардың жарақат алуы көбейген. Жыл басынан бері тек Ақтөбенің өндіріс орындарында 31 адам қаза тапса, 122-сі түрлі жарақат алған. Жұмысқа аман кетіп қайтпай қалудың басты себебі неде? Ақтөбедегі меншікті тілшіміз Ақсәуле Байменшина бұл сұраққа жауап іздеп көрген еді. 29 жастағы Марат Сәрсенбаев жұмыстан үйге оралмағандардың қатарында. Зауытта тоққа түсіп қаза болды. 6-шы дәрежелі электромонтері қосалқы станцыны жөндеп жатқанда жазатайым жағдайға душар болды. Жұмысшының өліміне қатысты қылмыстық іс қозғалғанымен тергеу 7 айға созылып кетті. Ал марқұмның анасы әлі әділдік іздеп шарқыруда. Мой сын не первая жертва на заводе и не последний. Менің ұлым алғашқы не соңғысы емес, одан кейінде төтенше жағдайлар болды. Басшылық біраз жайтты жасырып қалды. Жұмысшылардың қауіпсіздігі қажетті деңгейде қорғалмайды. Кінәлі тұлғалар жауапқа тартылмайынша, мен бұл істен бас тартпаймын. Облыста өткен 11 айда 31 адам жұмыста жүріп қаза тапты. Өткен жылмен салыстырғанда 2 есеге көп. Тексеру жүргізген еңбек инспекторларының мәлімдеуінше, өндірісте техникалық қауіпсіздік шаралары жиі бұзылады. Қара тізім келінген кәсіпорындар да бар. Мысалы, металлургия саласындағы ірі компанияда 12 оқыс оқиға тіркелген, 4 адам қаза болған. Жұмыс берушінің салғырттығынан тепсе темір үзетін жігіттердің мерт болуы азаймай тұр. Осы жылы топтық жазатайым оқиғалары көп орын алды. Осы 11 айдың ішінде 9 топтық жазатайым оқиға алса, соның ішінде 28 адам зардап шекті. Сондықтан болар, биылғы 14-ші жылдың 11 айының қорытысымен біздерде өндірістегі жарақат осындай жоғары көрсеткіште көрсетті. Инспекторлар тексеру жұмысында бірістен біріне өтуде. Сөзіміз дәлелді болу үшін айтайық, жаздыгүні құрылыс нысандарының бірінде 10 жұмысшы 14 метрлік биіктіктен құлап жарақат алды. Бұдан бөлек мұнай өңдеу зауытында ірі өрт болып, 2 азамат көз жұмды. Осы жағдайдан кейін 46 жұмысшы еңбек инспекциясына шағымданыпты. Белгілі болғаны, зауытта қауіпсіздік жағдайы жасалмаған. Қарамтауда күні кеше шахта дауланып, лауазымды тұлға қайтыс болды. Екіншісі жан сақтау бөлімінде жатыр. Айта берсе, тізбектеле береді. Жалпы жыл басынан бері осы мәселе бойынша 6 қылмыстық іс қозғалды. Қай істе де жұмыс берушінің кінәсінің бары анықталған. Ақсәуле Байменшина, Александр Степаненко, Айбек Даутов, Ақтөбеден.